сондай қасым жомарт тоқаев бүгін қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері актриса самал еслямованы қабылдады кездесу барысында отандық театр өнері және кинематография саласын дамыту жайы сөз болды президент қоғамның рухани дамуында театр мен кино маңызды рөл атқаратынына тоқталды бұл салаларға мемлекет тарапынан тиісті қолдау көрсетіліп жатқанын жеткізді отандық фильмдерде тарихымыз бен мәдениетімізді дәріптеуге жастардың бойында патриотизм сезімін қалыптастыруға және рухани адам адамгершілік құндылықтарды насихаттауға баса мән беру керегін атап өтті